Жалғастырамыз. Қостанай облысының Қарабалық, Денисов, Федоров аудандарында тауық қырылып жатыр. Жергілікті ветеринарлар дәрі-дәрмек бергенмен оның пайдасы болмай тұр. Мамандар өлексені де жинамаған, оны тұрғындар өздері өртеуге мәжбүр. Бір тауықтың құны 1,5 мың теңге шамасында. Ауыл тұрғындары оның етімен қоса жұмыртқасын сатып, азынаулақ табыс табады. Сондықтан бұл құс иелері үшін қып-қызыл шығын. Облыстағы ветеринария басқармасы өлген құстардан сынама алғанын, алайда зертханалық тексеріс нәтижесінде ешқандай жұқпалы индет анықталмағанын айтады. Болжамымыз бойынша, бұл жерде ешқандай да индет жоқ. Өйткені, жылда құстардың арасында бұл болып тіркеліп тұратын өлім жетім саны. Сондықтан ол мүмкін жаңағы күнделікті пайдаланатын азық-түліктен сонан не улануы мүмкін.